Сәлем достар, бүгін біз сіздермен оқып жүрген ағылшынша кітаптың соңғы 3-ші бөлімін оқып талдап аударамыз. Бірінші бөлімі Donna Story болатын, екіншісі Mark Story. Енді бүгінгі қарайтынымыз The Town's Story, яғни қаланың оқиғасы. Неліктен қаланың себебі ол екеуі бірін-бірі көріп ұнатып қалған кеме. Ол Британиядағы Портсмаут қаласынан Испаниядағы Сантандер қаласына жүзіп бара жатыр. Марктың оқиғасында ол кеме Сантандерға жетеді. Енді бүгінгі соңғы бөлімінде осы оқиғаның аяғын білетін боламыз. Comillas is a small town 50 kilometers from Santander near the sea. Comillas қаланың аты. Теңізі жанында орналасқан, Сантандерден 50 километр шақырымда орналасқан кішігірім қала. In the town there are quiet streets of old buildings and there is a small square. Қалада ескі ғимараттар орналасқан, тыныш көшелер және алаңша бар. Мына сөйлемде біз өте пайдалы конструкция көріп отырмыз. Ол there are және there is. Олар бір заттың немесе бірнеше заттың белгілі бір жерде бар екендігін көрсетеді. Мысалы, there are қолданылып тұр, себебі streets көпше. Көпше зат есімдермен there are қолданылады, жекеше there is. Қалада көшелер бар, there are streets. Осы сөйлемдегі кейбір сөздердің дыбысталуына тоқталайық. Quiet, тыныш сөзі quiet деп айтылады. Quiet деп оқылатын басқа да сөз бар. Бұл сөз quiet деп оқылады. Building сөзі и мен оқылады. Building, ю әрпі дыбысталмайды. Building емес, building. Square, алаң, орысша айтқанда площадь. Екінші аудармасы шаршы, square. Үшінші аудармасы квадрат. Мысалы, 2-ның 2 дәрежесі. 2 дәреже square деп аталады. There are small shops and cafes with tables and chairs in the square under the trees. Міне бұл конструкцияны тағы көріп отырмыз. There are. Онда бар. Онда кішігірім дүкендер бар. Жалпы small сөзі мұнда жиі қолданылып отыр. Өйткені бізде қазақ тілінде мысалы дүкенше, алаңша, кітапша деп кішірейтіп айтылатын жұрнақтар бар. Орыс тілінде де солай. Стульчик, ложечка, листик. Ағылшын тілінде олай көп сөздердің ондай кішірейтіп айтылатын жалғау нұсқалары жоқ. Сол үшін small немесе little сөзі қолданылады. Сонда алаңда, ағаштардың астында үстелдермен және орындықтармен кішігірім дүкендер және кафелер бар. Дыбысталуы жағынан кафеға тоқталайық. Ол француз тілінен енген. Ағылшын тілі ережесіне бағынатын болсақ, сөзінің соңындағы и әрпі оқылмайды. Мысалы, table жекеше формасын алатын болсақ, мұнда да people и оқылмайды. Бірақ басқа тілден енген сөздер, мысалы, француз тілінен енген сөздерде оқылады. Ол ағылшын тілі ережесіне бағынбайды. Және мұнда шылау көріп отырмыз. Under. Under астында. Tree ағаш. Ағаштардың астында. Under the trees. With шылауы. Ол қазақ тілінде шылау емес, қазақ тілінде көмектес септігі жалғауы. Үстелдермен, орындықтармен. Ал орысша айтқанда ол с және со шылаулары. Со столами, со стульями. A lot of people from Madrid come to Comillas for their holidays. And a lot of people from England stay in the town too. A lot of people. Көптеген адамдар. Көптеген адамдар Мадридтен Комиласқа демалысқа келеді. And a lot of people from England. Және көптеген адамдар Англиядан көп адамдар осы қалада орналасады, қалады. Яғни демалу үшін осында келеді. To оларда деген сөз Англиядан да. Орысша айтқанда тоже, также. Британдық дыбысталуда a lot of т нақты естіледі. Американдық дыбысталуда a lot of т д-ға ұқсап кетеді. In the evenings in June and July and August, people like to walk in the streets of Comillas.
Маусымның, шілденің, тамыздың кештерінде адамдар Камилластың көшелерінде жүргенді ұнатады. They stop in the square and stand and talk together. Their children play together. Олар алаңшада тоқтап, сонда тұрып, бір-бірлермен сөйлеседі, әңгімелеседі, және олардың балалары бірге ойнайды. Together, бірге. Talk сөзіндегі L дыбысталмайды. Some people sit at the cafe tables and have a drink and watch the children or read their newspapers or talk. Кейбір адамдар кафе үстеліне отырады және сусындар ішеді, және балаларына қарайды, бақылайды, ойнап жүрген. Немесе газет оқиды, немесе сөйлеседі. Міне ол алаң, көше, кафе атауы El Gato Negro. Испанша жазылған, испаншадан аудармасы қара мысық. A black cat. It was disco night in Comillas on the evening after the boat arrived in Santander from Portsmouth. Портсмаустан Сантандерге кеме келген кеште Камилласта би кеші болды. Arrive келу, after кейін. After the boat arrived деген кеме келгеннен кейін. There were a lot of people in the square, Spanish people from Comillas and Madrid, but families from England and France and Germany and Holland too. There were, there'ның өткен шақ формасы. Онда болды деген мағынаны береді. Онда алаңшада, алаңда көп адамдар болды. Камилластан және Мадридтен келген испандықтар, және Англиядан, Франциядан, Германиядан, Голландия, немесе Нидерландыдан келген отбасылар. Some of the English families from the boat were there now, in Comillas for a night or two. Кемеден түскен ағылшын отбасылары, кейбір ағылшын отбасылары да сонда болды. Камилласта. Бір немесе екі түнге келген. Осы келген кемеде Доннаның отбасы бар және Марк достарымен және испан тілі мұғалімімен. Donna was there with her family at a table under some trees. Донна онда болды өз отбасымен. Үстелде ағаштардың астында. Her eyes were on the dancers, but she didn't see them. The music was in her ears, but she didn't hear it. Оның көздері бишілерде болды. Бірақ ол оларды көрмеді. Оның құлағында әуен болды. Бірақ ол оны естімеді, тыңдамады. Яғни ойы басқа жерде. She didn't want to look or listen or dance. She didn't want to be there. Ол қарағысы келген жоқ, тыңдағысы немесе билегісі келген жоқ. Ол онда болғысы келген жоқ. Өткен шақта болымсыз сөйлем құрастыру үшін didn't қолданады. She didn't want, қаламау, қаламады өткен шақта. She only wanted to see the lovely shy boy from the boat, perhaps to dance with him. Ол тек кемедегі ұялшақ сүйкімді баланы көргісі келді. Мүмкін онымен билегісі келді. I only want to see him again, perhaps dance with him. First, Mr. and Mrs. Webb wanted to go to a little place near the beach, where they always had good fish. They wanted to have a good time on their first evening in Spain, and later there was the disco in the square at Comillas. Бірінші, мистер және миссис Веб жағажайдың жанындағы кішкентай орынға барғысы келді. Олар онда әрқашан жақсы балық жейтін. Олар Испаниядағы алғашқы кеште жақсы уақыт өткізгісі келді. Және кейін Камилластағы алаңдағы дискотекаға барғысы келді. Mrs. Webb. Let's go and eat at one of the places down near the beach. Then we can go to the disco in the square at Comillas. Okay? Yeah, right. Кеттік жағажайдың жанындағы орынға барып тамақтанайық. Сосын Камилластағы алаңшаға келіп дискотекаға бараламыз. Жарай ма? Mark didn't want to go. He didn't want to eat or dance or talk and laugh. Марк барғысы келмеді. Ол
тамақ ішкісі келмеді, билегісі келмеді, сөйлескісі келмеді, күлгісі келмеді. He wanted to sit quietly and think about a good-looking girl on the boat. Ол тек тыныш қана отырып, сүйкімді әдемі қызды, кемеде кездескен кемедегі әдемі қыз туралы ойланғысы келді. Where was she now? Қазір қайда екен? But Dave and Harry and Nick and Sue all wanted him to go. Бірақ Dave, Гарри, Ник, Sue барлығы оның барғанын қалады. Later that evening he walked into the square at Camillus with his friends. Кейін кешке қарай ол Камилластағы алаңға достарымен жүрді. They found a table at one of the cafes and they all sat down. Олар кафенің бірінен стөл тауып, барлығы сонда отырды. Міне тұрауди Марк мұңайған. Mark looked slowly at the people at the table near them. Марк жанындағы стөлдегі адамдарға баяу асықпай қарай бастады. Donna looked sadly at the people dancing and standing in the square. Донна билеп жатқан адамдарға мұңайып қарап отырды. Then their eyes met. Тікелей аударсақ, кейін олардың көздері кездесті. Яғни бір-біріне қарады. Time stopped. Уақыт тоқтап қалды. He was here. She was here. Ол осында. Ол осында. He smiled at her with his nice blue eyes. She smiled back at him with her dark brown eyes. Ол оған қарап әдемі көк көздерімен қарап күлімдеді. Ол да оған қоңыр көздерімен қарап күлімдеді. Suddenly he wasn't shy. Бір мезетте ол ұялмай қалды, яғни ұялшақтығы басылды. He stood up and started to walk across her. Ол орнынан тұрды да, оған қарай бағытталып жүре бастады. She was on her feet. Ол орнынан тұрды. Their hands met. Тікелей аудармасы олардың қолдары кездесті, яғни олар қолдарын ұстасты. She wanted to dance now, only with him. Ол енді билегісі келді. Тек қана онымен. The others watched and smiled. They all knew. Басқалары қарап күлімдеді. Олардың барлығы білді. And Dave, ал Dave ше? Dave ол ағасы. Дискотекада билеген. Dave watched and smiled happily. Dave ол да қуана қарап және күлімдеп тұрды. You see, only Dave really knew the story. Only Dave knew his plan for his brother. Білесің бе, немесе көргеніңдей, тек Dave қана барлық оқиғаның барлығын расымен, шынымен ол ғана білді. Тек Dave қана ағасы үшін, немесе інісі үшін жоспарды білді. And Donna and Mark started to dance. They were together. Және Donna мен Mark бірге билей бастады. They were together. Олар бірге. My plan worked, you see. Менің жоспарым іске асты, көрдің бе? Mark is always really shy with girls, and I wanted him to move, to get together with that girl. Mark әрқашан ұялшақ. Қыздармен сөйлескенде ұялады. Мен оны қозғағым келді. Оны қызбен қосқым келді. That's why I wanted him to see us at the disco. Сондықтан да мен оны дискотекада билеп жүргенде көргенін қалағанмын. To stop being shy with girls. To move. Қыздармен ұялшақ болуын тоқтату үшін, енді ұялмас үшін. To move. Move, жалпы қозғалу. Немесе алға жүру деген мағына. Сонда ағасы әдейі қызғандыру үшін және Марктың ұялшақтығын басып, тезірек қозғалу үшін өз бетімен мүмкін солай әдейі жасаған екен. Міне сонымен мына суретте көріп отырғанымыздай Донна мен Марк екеуі бірге билеп тұр. Демек екеуі кездесті. Сонымен оқиға сіздерге ұнады деп ойлаймын.
комментарийда екеуі кездеседі деп жазғандарыңыз таптыңыздар. Әлі талдайтын біраз қызық мәтіндер бар. Барған сайын деңгей және сөздер біртіндеп күрделене береді. Видеоны ұнаса лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер және төмендегі қоңыраушаны басып қойсаңыздар, жаңа видеоны жіберіп алмайтын боласыздар. Келесі кездескенше, бай!